Бәріне сәлем, мен сендермен бірге Абока Шоу. Және бүгін мен сендерге Роблокста қалай көп тегін заттар алуға болатын амалын айтып беремін. Ал үшін сендер лайк пен подпискамен мені қолдап қойыңдар. Ал мен, короче, сіздер, достар, Убежище Алло деген ойынға кіресіз. Қалай мен скинім? Мына, айтпақшы, мына кофточка 5 робукс тұрады. Мен бұл жерде ковриктар, короче, бұл медитация үшін обязательно бұл жерге келіп, ковриктар алу керек, әйтпесе сіздерді ана медитацияға жіберілмейді және сіздер бесплатно зат алмайсыздар. Сондықтан бұл обязательно. Бұл жерде қараңдар, короче, бұл заттар бәрі оқу керек және бұл заттар бәрі медитацияға байланысты. Сендер оны жасасаңдар, сендерге бұл жерде тегін заттар береді. Бұны любой уақытта кіруге болады бұл ойынға. Убежище Алло деп аталады. И айтып қояйын, бұл жерде, короче, медитация жасайсыңдар. Бұл жерде неше түрлі медитациялар бар. Короче, кіресіңдер, мысалы, там мынаған, мысалы, 3 күн бойы жасасаң, онда саған анау панамка береді. Мына жасасаң 3 күн бойы, короче, саған еще бірдеңе береді. Мынаны тоже. Ну, короче, бәріне неше түрлі сыйлықтар береді. Ал сен болса бір короче, соның бәрі кейін бірден келмейді робуксқа, бірнеше робуксқа, саған аккаунтқа бірнеше сағаттан кейін келеді. Және осындай монеталар жинап жүрсең, мына заттарды ашуға болады. О, маған біреу приложение етті достасуға, білмеймін. Айтпақшы, достар, ну, мен ойлаймын, лучше алмаймын, мен 200-ге дейін жеткіземін. Короче, болды. Менің ойымша, видео сендерге пайдалы болды, ұнады деп сенімдімін, а то мен жылаймын. Айтпақшы, лайк пен подписка. Приятного просмотра. Және бірінші күн сіз кішкене ойнасаңыз, сізге бірнеше сағаттан кейін бесплатный кепка алу береді. Менде ол басқа аккаунтта бар. Мына аккаунтта болса, менде обычный Roblox кепка. Сендерге бұл пайда болды деп сенемін. Бәріне сау болыңыз, сіздермен бірге Бокашоу болдым. Приятного просмотра.